Сыбайлас жемқорлық қоғам індеті. Жыл сайын қалтасына қаражат жымқырып, заң алдында жауапкершілікке тартылғандар азаймай тұр. Мәселен, өңірде осындай дерекпен 267 қылмыстық іс тіркеліп, 80 миллион теңге қазынаға қайтарылған. Тақырып әріптесім Айгерім Машықбаева тарқатады. Екі жылда 267 іс тіркелсе, оның 80% сыбайлас жемқорлық сипатта қылмыстар, яғни 95 тұлғаға айып тағылған. Осылайша мемлекетке 80 миллион теңге қайтарылыпты. Аз ақша емес. Қалтасын томпайтқандар қатарында 35-ке жуық басшы бар. Айыптау актісімен 196 қылмыстық сотқа беріліп, 50 тұлға сотталды. Анықталған қылмыстардың көпшілігі паролы дерегімен 92, алаяқтық 55, бюджет қаражатын жымқыру 43, қызметті жалғандық 25 және қызмет бабын пайдалану 24-тері құрап отыр. Өкілетті органдардың мәліметінше пара алу дерегі жер қатынастар саласында көп тіркелген. Атап айтсақ, 58 қылмыстық іс, екінші мемлекеттік сатып алу саласында 29, әлеуметтік қорғау саласында 24 іс қозғалыпты. Осылай деген сала басшысы әрбірінің атын атап түсін түстеп берді. Барлығы өңірге белгілі тұлғалар. Көпшілігі 5 жылға дейін бас бостандығынан айырылса, кейбір айыппұлмен шектелген. Жиынға қатысқан Мақсат Сқағов мемлекеттік қызмет абырой екенін, құнын білмеген қызметкердің түбі құрдымға кететінін баса айтты. Ол құрдым деген не? Ол мемлекеттің құрдым. Не үшін? Себебі өзінің үйінен өзі зат ұрлағанмен бірдей ғой. Ол үйде береке болмайды ешқашанда. Дәл сол сияқты дүниені біз әлі ойланып жатқан жоқ. Деген абыройым. Сен сол абыройдан қалай құлайсың? Біттің. Сенің еш нәрсең жоқ. Қанша жыл мемлекеттік қызметте көзіңнің майын тауызып, азандан кешке дейін сол қызмет үшін, ел үшін жүрдің, бірақ секундта сенің тағдырыңды күл талқан шығарып жіберді. Сені мынау 40 жыл, 50 жыл бойы осы қызметте істе дегенде біреу ойламайды. Бір ғана сенің іс-қимылың, сенің бүкіл өзіңді, әулетіңді, бала-шағаңды, отбасыңды айрандай абыройыңды төкті. Мемлекеттік қызмет атымен абырой жауапты міндет. Бұл қатардағы сарбаздар халық үшін қызмет етеді. Дегенмен шенін асыра пайдаланып, ісіне бейжай қарағандар аз емес. Олар тәртіптік жазаға тартылып, 90 мыңға жуық айыппұл төлеген. Барлығы 39 тексеру жүргізілген, нәтижесінде 73 заңбұзушылық анықталып, 28 ұсыныстар енгізілді. Қалпына келтіруге жататын 55 бұзушылықтың барлығы қалпына келтірілді. 20 қызметші тәртіптік жазаға тартылған. Оның ішінде 10 ескерту, 3 сөгіс, 7 қатаң сөгіс. Немесе өткен жылмен салыстырғанда тәртіп жазаға тартылғандар саны 2-5 есеге өсіп отыр. Мемлекеттік қызметтегі олқылықтар мен заң бұзушылықтарды саралаған жиында көп мәселе көтерілді. Түйін біреу, сапалы әрі адал қызмет ету, абыройлы атақтан жұрдай болмау. Бірақ бұл айқын бағыт болса да, жолынан тайғандар азаяр емес, сондықтан жаза да күшейтілмек. Айгерім Машықбаева, Саламат Қайыпов, Каспий Ақпарат.